Қайырлы таң, құрметті достар! Біз таңғы жаттығуды бастаймыз. Сіздер дайын болсаңыздар, тұра қалыңыздар. Менің жанымда Лина мен Лана бүгін көмектесетін болады. Және балаларыңыз болса да тұра қалыңыздар. Ішіңізді өзіңізге тартыңыз, иығыңызды тіке ұстаңыз, кедеге оған толтырамыз, оны шығарамыз. Кеттік. Сонымен ең бірінші жаттығу, аяқты кең қоямыз иықтың бойымен. Иықтың бойынан сәл кеңдеу қойсаңыздар да болады. Сонымен екі қолды екі жаққа, және осы қолды білезік буынын айналдыра бастайсыздар. 4, 3, 2. 1, 4, 3, 2. Ішке қарай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бір қолды мына жерге қоямыз дағы, екінші жаққа қарай созламыз. 1, ауыстырамыз. 2, ауыстырамыз. 3, барынша төменірек. Тізеңіз тіп-тіке болу керек, ішіңізді өзіңізге тартып тұрыңыз. Жарайсыздар. Бір қол міндет түрде қарама-қарсы жаққа қарай созылып тұру керек. Бұл жерде сіздің омыртқаңыз, ішіңіздің қиғаш бұлшық еттері, ішіңіздің өзі және аяқтың бұл барлық топ бұлшық еттері жұмыс істейді. Сонымен соңғыса. 4, 3, 2, және 1. Жарайсыздар. Қолды жоғары, жақсылап омыртқаны тартып аламыз, тартып аламыз. Жақсы. Келесі жаттығу. Екінші. Сіздер бір орында тұрып, мынау аяқпен тіземен қолды былай ұстаймыз, жанына ашып қоямыз. Кеттік. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Жарайсыздар. Бел омыртқада грыжасы бар жандар, құлақтарыңызға алтын сырға осы жаттығуды міндетті түрде жасап тұрыңыздар. Өйткені дәл жаңағы жасаған жаттығу жан бас буыны мынау сегіз көзінде немесе белден төмен грыжасы бар жандарға тамаша жаттығу. Келесі аяқты көрейік, сонымен дайымыз ба? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сегізге тағы да төртеу қосамыз. 11, 12. Жақсы, кезегі ауын толтырамыз. Ал енді алда бізде үшінші жаттығу. Ол үшінші жаттығу үшін мен қазір жанмен бір рет көрсетейін, сіздер қайталаңыздар. Орындыққа отырып жатқан сияқты жартылай отыру болады, тағы тұрып тізе көтереміз. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дәл тура осы тәртіппен 8 орындаймыз. Құлақтарыңызға алтын сырға тағы да бір рет, белдеріңізде, егер де бел омыртқада грыжа, протрузия деген дүниелер пайда болатын болса, онда белге корсет тағып аласыздар, немесе бірдеңемен байлап алсаңыздар да болады. Сонымен кеттік. Демаламыз. Соңғы төртеу қалды. 4, 3, 2, және 1. Жарайсыздар. Кедегі оған толтырамыз. Оны шығарамыз төменге дейін. Дәл осы жаттығуларды сіздер аптасына 3 рет, 3 қайтара 20-дан орындайсыздар. Немесе 12-ден бастап, содан кейін 16-ға көбейтіп, жаймен 3-ші аптада 20-ға жеткізіңіздер. Міне осындай жаттығулардан тұратын таңғы көңіл күйді сіздермен бүгін көтеремін деп ойлаймын. Сол себептен міндетті түрде жоғарыда айтылғанда естен шығармай орындап тұрыңыздар. Таңғы хабарда қайта жолыққанша сау саламатты болыңыздар.